Тәуелсіздікке тарту. Сен қазақсың, қазақ деген ел бөлек, қазақ салған соқпақ бөлек, жол бөлек. Киіз үйі жер сияқты жұп-жұмыр, шаңырағы күн сияқты дөңгелек. Сен қазақсың, бір Алланың құлысың, адамға адам құл болғаны құрысын. Жойқын соғыс зұлматтарда жойылмай қалған ұлтсың, қаһармансың, ұлысың. Сен қазақсың, ұлы дала тұғыры, күмбір күмбір күрескеннің ғұмыры, тірескенің дірілдеткен тізесің, тұлпардың тұяғының дүбірі. Сен қазақсың, байрағы жұрт түзеген, табиғаттан тән тамырын үзбеген, қолын жайып көктен өмір сұраған, жер бетінен жер ұйықты іздеген. Сен қазақсың, қазынасы нәсіп қып, қазақ болу ғаламатқа ғашықтық. Жерің, суың, тауың сұлу соншалық, көрген көзден кететіндей жасытқып. Сен қазақсың, отаршылсың, тектісің, айбарлысың, ақылдысың, беттісің, көп болуға, бір болуға тиіссің, көрмеу үшін жаттың езгі тектісің. Сен қазақсың, рухы еркін, өз еркін, бозбалақсың, сорғалаған сөз еркін, қайталанбас күйшісің сен, ұялған домбыраның өзегіне өз өртің. Сен қазақсың, келе жатқан бағасып, адамзаттық ізгілікке жол ашып, дастарханың елшілігін ежелден, мейірбансың, меймандоссың қол ашып. Сен қазақсың, қазақ едің туғанда, онда дүние тағылымнан үлгі ал да, ата жұрттан, ана тілден айырылма, төбеңде күн, төменде жер тұрғанда.